Қайырлы күн, құрметті достар. Саналы Talks онлайн интеллектуалды кешіне қош келдіңіздер. 2016 жылы басталған жоба 4 жыл ішінде көптеген тақырыптарды қозғауымызға мүмкіндік берді. Спикерлер өзінің ойын ортаға салды, идеяларымен бөлісті. Жалпы айтқанда, үлкен ашық платформаға айналды десек, артық айтқандығымыз емес. Енді осы жағдайда, мысалы, біздің қоғамда болып отқан, ол мысалы тағы бір келтіретін болсақ, ол мусор мәселесі. Мусор мәселесі ол сортировка. Мысалы бізде қаланың ішінде осы соңғы 7-8 жылдың ішінде пластикқа бөлек нелер қойған еді, бірақ халықтың өзі оған әлі жеткізбейді. Біреу мысалы мусорға ернет алып баруға, терезеден лақтырып жіберетін мысалы да, оның бәрі біздің мәдениет көзқарасымыз. Мысалы бұл мәселені шешу үшін біз мысалы Европа, мысалы шығыс мемлекеттерден Япония, Кореяны алатын болсақ, олар өздерінің балдарын садиктен бастап балабақшадан үйретеді. Тұрмыстық қатты қалдықтардың өңделмей жатқаны және банағы тұрмыстық қатты қалдықтардың күннен күнге көбейіп жатқаны, оның ішінде банағы аралас қалдықтар дейді. Сол аралас қалдықтардың арнайы орындарға өткізілмей, тұрмыстық қатты полигондарға ретсіз шығарылып жатқаны. Раньше что, пакеты носили бумажные, все. Вот, ну, плохая новость, это сейчас вот в Нью-Йорке штаб-квартира ООН, там такой есть циферблат, назад идет. В течение 7 лет, если мы не определенные шаги не сделаем по всем соглашениям мировым вот этим, по охране среды, то уже все, мир уже как бы мы не спасем его. Армысыздар құрметті көрермендер, бүгін жастар саясаты мәселелері басқармасының қолдауымен әдеттегідей саналы толк жобасының кезекті саны. Бүгін біздің талқылайтын тақырыбымыз экологиялық мәселелер. Осы тақырып аясында бізбен бірге ой қозғайтын келген қонақтарымыз Жамбыл облыстық экология департаментінің мемлекеттік экологияны бақылау бөлімінің мемлекеттік экология инспекторы Серік Нұрбаев ағамыз, қош келдіңіз. Және де Қазақстан ауыл жастары қоғамдық бірлестігінің жетекшісі Ихтияр Мырзахметов ағамыз. Және де эко-амбассадор, Қазақстанның эко-амбассадоры Ильяс Отан. Қош келдіңіздер ағалар. Бүгін енді қазір бағдарлама барысында айтып кеткенімдей экологиялық мәселелер деп жатыр. Осы бойынша өз ойларыңыз, жалпы біздің елде, біздің өңірімізде қандай экологиялық мәселелер бар, қандай проблемалар бар, немесе оны қалай шешу қажет, осы бойынша өз ойларыңызды, пікірлеріңізді айтып кетсеңіздер. Бірінші Серік аға сізден бастайық. Қазіргі Жамбыл облысының өзекті мәселеге айналып отқан экологиялық проблемалардың қиыншылықтарының бірі қалдықты, тұрмыстық қатты қалдықтардың өңделмей жатқаны және банағы тұрмыстық қатты қалдықтардың күннен күнге көбейіп жатқаны, оның ішінде банағы аралас қалдықтар дейді. Сол аралас қалдықтардың арнайы орындарға өткізілмей, тұрмыстық қатты полигондарға ретсіз шығарылып жатқаны. Биыл 2020 жылдан бастап ол қалдықтардың бәрі заң бойынша негізі сұрыпталып, қайта жарату орындарына бару керек еді. Ол себептен қазіргі таңда Жамбыл облысында ондай жұмыстар ақсап тұр, жүргізіліп жатқан жоқ. Сол мәселені көтергім келеді. Одан қала берсе, мынау қаладан шығып жатқан, тәулік бойынша шығып жатқан шайын сулардың бәрі арнайы сүзу алаңынан өтіп, қайта қолданысқа берілу керек еді. Банағы заводтарға, өндіріс орындарына ол қайта сүзу алаңынан қайтадан өтпек түгіл, ол 61 жылы солған сүзу алаңы қазіргі таңда толық істен шыққан деп айтсақ болады. Ол Жамбыл облысы бойынша үлкен өзекті мәселеге айланып отыр. Жыл сайын оны банағы облыстық сессияда да, облыс көлемінде де біз айтып отырамыз. Банағы сол қиындықты шешу мәселе болып тұр қазіргі таңда. Мысалға шығатын қаладан шыққан шайын сулардың бәрі қазіргі тазартылмай, осы Жамбыл ауданының банағы тазарту алаңының орны үлкейіп, ұлғайып баратыр. Неге десеңіз, ол сүзілмеген су жерлерге сіңіп жатыр. Сол себептен мысалға жақын орналасқан Жамбыл ауданынан Аса ауылына, Шайқорға ауылдарының жерасты суларының зақым келіп жатыр. Соны өзекті мәселе болғандықтан қазірден соны қолға алуымыз керек.
алдын алуымыз керек, өкіметтен ақша бөліну керек, облыс көлемінде оған бей-жай қарамау керек. Соны айтқым келеді. Тұрмыстық қатты-қалдықтарды айттым, ол да өңделмей жатыр. Арнайы өңделіп, арнайы банағы қағазды бөлек, пластмассты бөлек, ағашты бөлек өткізетін орындарға өткізу керек. Ондай жұмыстар жүргізілуде әрине, бірақ айтарлықтай жүргізіліп жатқан жоқ. Ол үлкен мәселе мысалға. Одан кейінгі мәселе мысалға мынау өзіміздің Мойынқұм ауданында кезінде уран өндірілген Мерний деген ауылдар бар, Ақсүйек деген, сол жерлерде мысалға уран кенінің беті ашық жатыр. Ол одан бөлінген радиация мысалға ауаға тарап жатыр. Ол жердегі жай шаруашы елдерге және банаға сол жерден өтіп жатқан халықтарға, сол жерден өсіп жатқан өсімдіктерге өзінің зиянын тигізуде. Вот соны облыс көлемінде бей-жай қарамай, ақша бөліп, соны банаға кен орындарының бетін жауып, оның арнайы өзінің шаралары болады, сол шаралар жүргізсе, нұр үстіне нұр болар еді. Рахмет аға ойыңызға. Сіз Иктер аға осы мәселе бойынша. Ең біріншіден біздің көрермендерге жалынды сәлем. Бүгінгі көтеріп жатқан мәселе бұл өте маңызды мәселе. Бұл мәселені бүгінгі емес, бұны мәселені постоянно көтеріп, бұл не себептен қоршаған орта, экология дегеніміз, ол әр адамдың сана сезімі осы қоғамда өмір сүріп жатқан. Мысалы, бүгінгі күні қазір сізге айтып жатқандай, осы біздің мәселелердің бәрі ол су мәселесі болсын, радиация мәселесі болсын, мусордың мәселесі болатын болса, мен ең бірінші осы біздің көрермендерге көңіл бөлдіретін себеп ол мысалы біздің ТБО отходтары, мысалы мусорды мысалы бүгінгі күні мысалы біздің менталитет сондай қалыптасып кеткен. Мысалы кейбір мысалы бәріміз бір тілде сөйлесеміз, бәріміз бір қалада тұрамыз, мысалы бір облыста тұрамыз. Мысалы ауылды жерде тұратын азаматтар мысалы есік алдына ешкім көшеге келіп ешкім жинамайды. Мысалы микрорайондағы мысалы тұрғындар олардың есік алдына келіп мұғалімдер, студенттер келіп тазалап кетеді мысалы ше. И мысалы ауылды жерге сен барып біреудің есік алдын сөйтіп тазалап кетші, қалай болады мысалы да, адамның көзқарасы жағынан. Енді осы жағдайда мысалы біздің қоғамда болып отқан, ол мысалы тағы бір келтіретін болсақ, ол мусор мәселесі. Мусор мәселесі ол сортировка. Мысалы бізде қаланың ішінде осы соңғы 7-8 жылдың ішінде пластикқа бөлек нелер қойған еді, бірақ халықтың өзі оған әлі жеткізбейді. Біреу мысалы мусорға ернет алып баруға, терезеден лақтырып жібереді мысалы да, оның бәрі біздің мәдениет көзқарасымыз. Мысалы бұл мәселені шешу үшін біз мысалы Европа, мысалы шығыс мемлекеттерден Япония, Кореяны алатын болсақ, олар өздерінің балдарын садиктен бастап балабақшадан үйретеді. Пластикті бөлек жинау керек, мысалы пищевой отходтарды бөлек жинау керек. Сондай нәрсені мысалы біз қоғамдан садиктен бастау керекпіз. Ең бірінші сортировка мусордан. Екіншіден, бүгінгі күні біздің коммунальный службалардың бәрі мысалы ол совет үкіметінен қалып кеткен техникасымен, сол системасымен жұмыс істейді, мусорды прессовать етеді, открытый полигондарда тұрған бәрі. Ол дұрыс емес. Біз қазіргі кезде должны разрабатывать именно, мысалы бізді қалада пластик бар, терезе бар, пищевой отходтар бар мысалы, солардың әрқайсысына, әр контейнерге бір коммунальный предприятияны бекіту керекпіз, чтобы он всю линию от начала до конца мог обрабатывать, сортировать и соны ретке келтіретін. И біз бұның бәрі, мысалы біздің қаламызда 60 мектеп бар. Әр мектепте мысалы бір өлкетану, экология жағынан бір кабинеттен ашу керек. И бір мектепті мысалы профильный қылып, именно қоршаған ортаға, өлкетануға байланысты сондай нәрсе бір мектеп болу керек бізде, чтобы бұл мәселені шешу үшін и бұл мәселеге тоқтамау үшін. Бұл мәселе бұл бір күндік мәселе емес. Бұл мәселені ары қарай жүргізу керек. Екінші мәселе мысалы біздің ол талдар мысалы, бәріміз білеміз. Қазір қоршаған ортамыздың шаңын басу үшін, таза кислород келу үшін ол тал керек мысалы да. Бізде әлі күнге дейін жауапкершілік жоқ. Мысалы тал егіледі, ол талды өсіріп,
ары қарай сол талды сақтап қалу ешкімде жауапкершілік жоқ. Мысалы күзде көктемде мысалы жыл сайын субботниктер ұйымдастырылады, субботник арқылы талдар егіледі. Оның мысалы ары қарай жағдайы қалай болып жатқаны күтімі жоқ деп аға жоқ. Мысалы соның ары қарай жүргізетін ол әр адамның сознаниесі болу керек, көзқарасы болу керек. Мен ана талды сақтасам, значит менің үйімде таза ауа болады дегендей. Мына үшінші момент, мына бүгінгі күні бізде химзавод мына Сулейманов көшенің аяғында мысалы үлкен завод бар. Ол біздің қаламызға 7 мыңнан аса жұмыс орын беріп жатыр, мысалы бүгінгі күні налог төленіп жатыр. Бірақ сол завод мысалы ол кезінде 60-шы жылдары соғылған еді. 60-шы жылдары сол кезде ол мысалы кішкентай завод еді. Бүгінгі күні мысалы экологический кодексқа қарайтын болсақ, ондай заводтар 100 километрден қаланың орталығында болу керек. Біздің қаланың тура ортасында бұндай үлкен завод бар. Химия заводы бар. Бүгінгі күні ол бізге жұмыс орын беріп жатыр, бірақ ол қоршаған ортаға үлкен зиян келтіріп жатыр. Ол мысалы миллиондап фосфогипс дейді ғой, күл. Фосфордың күлі жиналып жатыр мысалы. Мына Сулейман аяғынан бірлесік үйден созылып кеткен. И сол мәселені шешу үшін сол қандай шаралар қолданып жатыр бүгінгі күні? Қандай шаралар нақты қолданып жатқан жоқ. Ол мәселені шешу үшін мысалы бізде мысалы ол экологическая миссия дейді, неде налог төлейді экологияға байланысты. Сол налогтың ақшасы мысалы миллиардтап келеді, бірақ ол ақшаның бәрі мысалы природа охрана мероприятияларға жұмсалмайды. Оның ішінде мысалы сол заводтың күлі тұрған жерге мысалы газонбен қоршап тастап шведский технология қолдануға болады. Сол көрші ауылдардың бәріне мысалы помидор, огурцы екпей отырып, лучше тал егіп, талмен зеленые защитный зоналар соғу керек. Үлкен масштабный проекттер болу керек. Но өкінішке орай мысалы ол түскен қаражаттардың бәрі ол социальный нуждаларға кетеді. Мысалы ол мұғалімдердің айлықтары бар, анандай әртүрлі әлеуметтік салаға кететін налогқа кетіп қалады. Бірақ оның мақсаты не еді? Сол ақшаны жұмсап жатқан мақсаты не еді? Оның мақсаты именно осы қоршаған ортаны ретке келтіру үшін төленіп жатқан налог. Соны мысалы тиімді қолданып тұрып, открытый бюджет болып, жоспарланған кезде именно природа охрана мероприятияға көңіл бөлетін болса, сол кезде өзгерістер болатын еді. Мен айта кетейін, бүгінгі күні мысалы да қоршаған ортада ол ауада бізде химзавод, мысалы қазір завод соғылып жатыр, 2 труба қосылайын деп жатыр біздің заводқа. Сол заводқа 2 труба қосылғаннан кейін біздің Жамбыл облысының Тараздың ауа райы ол Теміртау, Балқашпен бірдей болады. Қоршаған ортаға зияндығы. Екіншіден су жағынан алатын болсақ, сол көрші ауылдардың бәрінде мысалы қандай су ішіп жатыр олар? Олар жердің астында ласталған, химияға толған суды мысалы олар ішіп жатыр. Анандай колонка қақып қойған, сол колонка арқылы суын ішеді. А оның арты ертең бір серная кислота, құдай сақтасын, бірдеңке жердің астында бір авария болып қалатын болса, мына төңіректің бәрі 15-ші микрорайон бар, Сулейманның бар, Шайқорық бар, Қостөбен бар, солардың бәрі мысалы зоне риска. Бірақ енді көрші болып тұрғаннан кейін сол көрші ауылдарға жағдай жасау керек қой. Жағдай жасау керек, компенсация жасау керек. Мысалы экологический проекттерге мысалы бос адамдар тартып, и сонда долгосрочный проекттер жасау керек. Оны бір разовый акциямен, бір субботникпен ол мәселе шешілмейді, экология мәселесі. Экология дегеніміз ол бірінші самосезім, это мировоззрение, өмірге көзқарасын. И мысалы қоршаған ортаны алатын болатын болсақ, бізде ол ауа райы жағынан осындай жағдай болып отыр. Су жағынан біз бәріміз білеміз, қазір 2-3 жылдың ішінде, осы 2-3 жылдың ішінде келе жатқан 21 жылдан бастап бізде прогноз на засуху. Бізде 30-40%-дай Жамбыл облысында сумен үлкен мәселе болайын деп тұр. Ол диқаншылардың мәселесі, өздеріңіз көріп отырсыздар ғой, қазір тал астында су түсіп кетті, шуында су түсіп кетті. Ол не себептен? Ол Қырғызстанның баяғы біз мысалы Таразда тұрған кезде Қырғыздың тауларында мысалы қар тұрған еді. Қазір ол қарлар жоқ, еріп кеткен.
аз қалған. И бұл мәселе әлі шешілген жоқ. Біздің қоғам осы 5-6 жылдың ішінде су мәселесіне өте қатты біз көңіл бөлеміз енді. Не себептен? Ол енді сізде мысалы дүниеңіз бәрі болса да, бірақ су болмаса сіз өмір сүремейсіз. Сол үшін біз қазір қоғам, именно Жамбылдың тұрғындары, Тараздың тұрғындары, біз үйренерекпіз. Африка мемлекеттердің тәжірибесі бар. Мысалы суды қалай дұрыс қолдану керек. Біз қазірден бастап суды дұрыс қолдануға үйренбесек, 5-6 жылдан кейін масқара жағдайлар болып қалуы мүмкін. Мысалы ертең Қырғыздан су бітіп қалса, біз не істейміз? Құмның арасында отырамыз ба? Бензинден қымбат су сатып алып отырамыз ба? Сол себептен бұл мәселе үлкен мәселе. И қазіргі жағдайда үлкен жобаларды біз жасамасақ, именно экология жағынан, бұл ары қарай бұл жаман нәрсеге алып келеді. Біздің экологический катастрофаларды айтатын болсақ, ол бізде достаточно болып отқан. И ол мемлекет болсын, қоғамдық бірлестік болсын, бизнесмен болсын, біз бәріміз бұл қалада туылып өскенбіз. И қоршаған ортаға біз бәріміз жақсылық қарау керекпіз, аялау керекпіз, тал егу керекпіз, балдарымызды үйрету керекпіз. Анау көбісі кетіп баратып, урнаға тастамай жерге тастап кетеді. Несінші? Тазалық болу керек. Бүгінгі таңда ондай нәрсені мысалы жүргізіп жатқан жоқ жұмыстарда. Өте анандай жалпы субботикпен, сондай бір үлкен бір шаралармен жасалады да, сонымен тоқтап қалады. Экология мәселесінде біз көрші мемлекет... Тек жаңа көзбояушылық болмау керек деп айтып жатсыз ғой. Біз бәріміз бүкіл қоғаммен, мемлекетпен бірге бір көзқарас қалыптастыру керекпіз қоғамда. Ондай көзқарасты біз қазірден бастап жүргізбесек, ары қарай қиын болады. Бізге Жамбыл облысының шешеті бәрі құм, бетпақ-дала, келетін судың бәрі только Қырғызстандан. Ертең Қырғызстандан да су келмей қалатын болса, не болады? Химия заводы, мысалы, ол бізге мысалы жұмыс орын беріп жатыр, мысалы, ол бізге мысалы налог төлеп жатыр, мысалы да. Бірақ оның өзінде де, мысалы, оларда үлкен бір пайда көріп отыр ғой, сол шығып жатқан өнімден. Сол производствоны 100 километр шахтаға барып өткізіп, сояқта қойса, бұл мысалы на тұрған химзаводты мысалы переориентировать дейді ғой, на текстильную, на экологически чистые какие-то производства, которые зиян келтірмейді не қоршаған ортаға. Кейін бізде үлкен бір мәселе, ол мысалы канализационный стоктар бар ғой, септиктен бәрі жиналады да, оның бәрі баяғы замандағыдай барып төгіп тастайды. Осы қайтадан Сулейманның аяғына. Осы Сулейманның аяғынан кетіп баратқан кезде иіс шығады. Сол иістің бәрі мысалы ол дұрыс емес. Біз бәріміз 21 ғасырда тұрып жатырмыз ғой. Значит, 21 ғасырға сәйкес технологияларды қолдану керекпіз. Ол мысалы дүние жүзінде қазір ешкім иістеп келіп төгіп кетпейді. Одан өнім жасайды, одан энергия жасайды. Оны қайтадан қоршаған ортаға сол суды қайтадан жібереді. Сондай технологиялар керек біздің қалаға. Сондай көзқарас керек. Сол кезде бұл экология мәселесін шешеміз деп, сол дүние жүзінде болып отқан нәрсе қазір. Мысалы бәріміз білеміз, мысалы былтыр Сибирь жанды. Жылдың басында Австралия жанды. Дүние жүзінде күніге бір катастрофа болып отыр мысалы. Біздің Таразда да болып отыр. Мысалы 4 жыл бұрын серная кислота бар ғой. Кирован аяғында бұрыл станция Перез бар ғой, сол жақта мысалы аударылып кетті. Сол бойынша қандай жұмыстар, зерттеу жұмыстар жүргізілді, соны не үшін көтермейді? Не үшін сол вопростарды мысалы бүгінгі күні қандай состояние 4 жылдан кейін, ол қоршаған ортаға қандай зиян келтірді? Қазір мысалы біздің ауада тонналап тұрып аммиак ұшып жүреді. Шаңдан бөлек аммиак бар. Сол үшін бұл мәселенің бәрі шешілген жоқ. Бұл мәселе ары қарай өзінің мысалы өткірлігін әрі алдыда болады. И вот, уважаемые зрители, кто меня сейчас видит, я хочу сказать, что на сегодняшний день проблемы экологии и экологические проблемы, они достигли своего пика. Если смотреть
об окружающей среде, именно в отношении нашего воздуха, чем мы дышим, то оно очень в плачевном состоянии. В ближайшее время будут запускаться 2 завода, как бы дополнительно 2 трубы. Это принесет к тому, что наш воздух тарасский, он сравняется по по грязности, по загрязненности с Балхашом, с Темиртауом. Там как бы на уровне будет это идти. Тонны аммиака будут в воздухе летать, допустим. 1 миллион тонн фосфогипса, да, это зола, которая выходит из фосфора, она складируется вот в конце Сулейманова, да, но она постоянно летает в воздухе, ветер начинается, задувает населенные пункты. Чтобы эту проблему решить, мы должны сейчас смотреть, вот те налоги, которые идут именно на экологические эмиссии, да, вот они должны идти на природоохранные мероприятия, не на социалку, это первое. Во-вторых, мы должны воспитывать детей именно с садика, именно на сортировку мусора, именно к тому, что мусор это есть то, что должно перерабатываться и приносить какую-то энергию. Но мы видим то, что кто-то даже в подъезде лампочку не может закрутить и донести пакет урна до мусорки, а кто-то это добросовестно это делает и за кем-то еще убирает. Вот когда общество единым мнением и единым фронтом мы будем понимать ответственность экологии, чистой воды, воздуха, земли, то тогда наше общество будет развиваться. Почему экология самые дорогие технологии? Потому что это новшество. Это то, что требования времени сейчас. Это все дорогое и все качественное, это считается экологическим. Это начиная от строительства дома, заканчивая еду, которую ты, допустим, сейчас употребляешь, допустим, да, вот загрязнение земель, допустим, да, сейчас пастбищные земель сокращаются, пастбищные земли, а аграрный сектор, допустим, да, он сажает помидоры, огурцы, и, допустим, там используются химикаты. Вот то, что мы кушаем, помидоры, яблоки, это все, как бы, если ты аграрный сектор, да, допустим, взять, то она сейчас сплошная химия. Вот ты без химикатов, если будешь выращивать, допустим, те же помидоры или те же яблоки, они не будут товарного вида, у них не будет там, как бы, тех прелестей, да, и он будет долго, у тебя будет много рисков. И с развитием аграрного сектора, допустим, да, у нас земли загрязняются химикатами. Рахмет. Мифтар ағаның айтарына қосарларыңыз, айтарларыңыз бар ма? Әрине банаға су мәселесін көтеріп отыр бұл кісі, завод мәселесін көтеріп отыр. Осының бәрі айланып кеп, мен өзім ойымды түйіндегім келіп отыр. Бұның бәрі бана Ықтияр мырзаның айтып отқаны дұрыс. Экологиялық мәдениетті дамытуымыз керек. Экологиялық мәдениетті дамыту үшін не істеу керек? Банаға айтып отыр ғой Ықтияр мырза, балабақшадан үйдегі отқан балаларға бәріміз ол қызды тәрбиелеп отырық қой, соның бәрін үйрету керек. Қалдықты тастамауды, көшеде кетіп бара жатсақ та мысалы біз намыстанамыз біреуге айтқанға. Оған намыстанбау керек, айту керек. Аға, сіз дұрыс істемедіңіз. Ана жердегі орнына тұр ғой, мынаны тастамадыңыз. Ол жек көшеде біз айтуымыз керек. Халықты сөйтіп мәдениетке тәрбиелеуіміз керек. Мысалы қазір күздің кезде. Күзде қазір частный секторда үйлерде, жеке тұрғын үйлерде бәрі жапырақ өртейді, шөп өртейді. Өздеріңіз байқайсыздар ма, сенбі, жексенбі күндері қала түтіннен көрінбей қалады. Соның бәрі заводтың істеп жатқан емес. Мысалы, мен завод істеп жатыр деп айтпаған жоқпын. Соның бәрі халықтың қолымен істеліп жатқан нәрсе. Сіз үй жағыңызды тазалағанмен табиғатқа өзіңіздің зияныңызды тигізіп жатырсыз. Ол қалдықты негізі өртемеу керек. Ол банағы экологиялық кодексте де көрсетілген. Санкциясыз жағуға болмайды. Оны бана жергілікті атқарушы органдар жұмыс істеу керек. Әкімшілік құқық бұзушылық кодекстің 505 бабында көрсетілген. Табиғат қорғау полициялары, ЖХ мамандары, әкімет мамандары көшеге шығып рейд жүргізу керек. Ал енді ол қала түтіннен көрінбей қалғаннан кейін, онымен қалада халық тыныс алады, демалады дегендей. Сондайларды қолға алуымыз керек. Түсінікті аға, пікіріңізге рахмет көп. Енді сіз өзіңізді Қазақстанның эко-амбассадоры деп атапсыз. Сізден жалпы бұл мәселе бойынша қандай ой қозғайсыз? У меня вот по экологии есть 2 новости. Одна хорошая, другие плохие новости. Хорошие. Вот на днях, да, читали новости, все смотрим сейчас. Вот экологический кодекс должны принять. Сейчас вот Мажлис прошел, Нигматуллин, все посмотрели, почитали, все классно. И там есть ссылка на
стопроцентные эмиссии будут 100% отправляться на природоохранные мероприятия. То есть раньше же было сколько процентов было у тебя эмиссий? 40 или 30%. Да. Непонятно, куда они уходили, на что 30%. платились, да. И вот мы сейчас вопрос поднимали касательно казфосфата, то, что они большие эмиссии оплачивают государство, но эти эмиссии не идут в регресс. Это по защите охраны окружающей среды. Касательно еще, что можно еще, хорошая новость, вот, управление внутренней политики Рахмет что такое организовало, такой спич. Да, молодежная политика. Действительно, у нас сейчас вся надежда на следующее поколение. Я считаю, что следующее поколение они будут мир чистить. Это вот наши дети, будут внуки, они будут. А почему именно мы столкнулись, наше поколение? Я считаю, что наши родители тоже бы с этим поколением, с этими же проблемами столкнулись, но в то время не было столько пластика, производства не было, бутылок не столько не производили. Раньше что, пакеты носили бумажные, все. Вот, ну, плохая новость, это сейчас вот в Нью-Йорке штаб-квартира ООН, там такой есть циферблат, назад идет. В течение 7 лет, если мы не определенные шаги не сделаем именно по всем соглашениям мировым вот этим по охране окружающей среды, то уже все, мир уже как бы мы не спасем его. Поэтому вот именно в разрезе глобального мира везде проблема стоит очень сильно. Но мы сейчас вот с помощью таких вот конференций будем население повышать экологическую культуру. Касательно нашего города, у нас есть шансы, да, что у нас все нормализуется, опять наш город станет самый зеленый, перестанут люди с пакетами в магазин ходить, начнут свои сумки носить. И касательно воды, да, действительно, в Кыргызстане засуха, в этом году была засуха, в следующий год ожидается засуха. Но у нас что хорошо, у нас подземные воды есть, поэтому я считаю, что у крестьянского хозяйства есть шанс. Касательно воды, да, нам нужно ее очень ценить, воду. Сейчас вот я как экоамбассадор, мы здесь вот продвигаем проект именно возрождения вот этой профессии МИРАП, МУРАП ее называют. Именно чтобы в городе, я думаю, что если где вода, там и жизнь. Мы сажаем ежегодно деревья, их никто не поливает, я считаю, просто так мы это сажаем. Опять же, возродить через уличных комитетов, поставить, которые уже старики сейчас, пенсионеры, в основном мурабы, которые в свое время работали, чтобы они передали молодежи свои навыки. И сейчас вот акимат города, Рахмет им, они вот меняют лотки. Я считаю, что вот в скором будущем наш город обратно приобретет визитную карточку, как самый зеленый город. Касательно что у нас мероприятия, какие мы проводили, это вот по поручению главы государства Касым-Жомарт Токаева, мы все лето проводили экологические акции «Таза Казахстан». Департамент экологии, Рахмет, тоже очень такое участие принимаете уже сами, как не то, что там сидят, они уже как перчатки одевают, уже вот как сами, как коммунальщики, ездим, убираем, чистим, это все без остановки. Полностью управление сельского хозяйства. Многие учреждения государственные, все выходят по субботникам на чистки. И это не прекращается. Я почему это думаю происходит? Я считаю, что сейчас вот между гражданами, да, и власть, да, в образно вот акимат, между жителями, вот между гражданами есть такой какой-то барьер, да, что вот житель, у него обида, может, какая-то есть на акимат, и он считает, что если он выкинет, все равно государство это уберет. То есть из-за конфликта между гражданами и госучреждениями страдает природа. То есть вот он выкинул, бросил, государство уберет. То есть здесь нужно понимать, что здесь госучреждение это не может, это не в их компетенциях это убирать, потому что уже каждую субботу уже ребята должны ходить дома, отдыхать с детьми, с семьей. Они выходят на субботники, где 1000 тонн вывозят вот этот мусор. А как правило, мусор кто это? Граждане, которые думают, что за нас берет государство, хотя она сама ничего не делает для этого. Вот опять возвращаясь к теме экологической акции «Таза Казахстан».
В этом году мы провели очень большую такую акцию, где мы задействовали, где мы очищали территорию именно рекреационных туристических мест, где наиболее большинство скопления людей, которые после себя оставляют мусор, горы мусора, там вообще они не уважают, как говорится, ни себя, ни природу после себя такие. И после них думаю, что действительно, да, мы экологи, это, как говорится, я вот, сколько у нас молодежно-трудовой отряд Жасыл Ел, мы в этом году тоже такую работу провели, ребята, давай, они вот устали, я говорю, ну это своего рода тоже савап, что чистят территорию там, очищают, и еще вот касательно тоже вот из хороших новостей, это вот Байтак Болашак, экологический альянс, приезжали представители, которые сюда приглашают инвесторов, чтобы они вложили деньги на строительство мусороперерабатывающих заводов. Фильтрация вод, которая вот у нас есть КОС, называется, канализационно-отходные вот эти сливы. То есть там и новые технологии сейчас есть, это все не стоит, все как бы прогрессируется, и мы не должны стоять в стороне, когда есть такие возможности и шансы, когда инвесторы из Европы, они не могут поставить себе завод у себя. Почему? Когда у них такие, вот в 2017 году шотландцы, ну, из Великобритании, они в 2017 году на Экспо презентовали завод, который 21 века, новый абсолютно. И я говорю, а что вы у себя в Европе не поставите? Там? Он говорит, у нас мусора нету. Дания покупает мусор, чтобы переработать у себя. И они сейчас вот такие вот странные, как говорят, развивающиеся, они вот ищут, где смогут дать определенные свои условия, да, чтобы благоприятные для инвесторов. Но я считаю, что в будущем, да, у нас будет это все, мы должны прогрессировать, и в первую очередь, как Ихтияр Мырза сказал, это нужно начинать с себя. Ал енді осы мәселе бойынша Ихтияр аға өзіңіз қорытындылап түйіндесеңіздер. Енді мынау экология мәселесі дегеніміз ол бір күн тоқтатпай күнделіктен істелетін жұмыс. Бұл мәселеге бәріміз бөлінбей, мысалы бір ауамен ол мемлекеттік қызметтік күші болсын, қарапайым адам болсын, ауа райы, жер бәрі ортақ, бәріміз дышим одним воздухом, ходим под одной землей. Но соны жауапкершілікті әр адам, әр азамат білу керек. Бала кезден тәрбие ретінде, мысалы біз өзіміздің бала шағамызға үйретірекпіз, жастарға үйретірекпіз. Қоршаған ортаны сыйлаңдар, суды, мысалы мен не үшін Африка мәселесін көтеріп жатырмын. Мысалы бізде 99% адам, үйінде су бар адам, тісін тазалаған кезде суын ашып қойып тазалай береді екен де. И сен адам күнде мысалы азанда тісін тазалағанша 80-70 литр суды тоқ тастайды екен. Бір тіс тазалаған үшінші. Оны тоже мәдениет. Біздің анау айтады ғой, аққан судың қадірін білмейді. Біз әлі сол судың қадірін білмей отырмыз. Мынау қазіргі Ильяс айтып отыр, жаңа заң қолданайын деп отыр, экологический кодекс. Сол экологический кодекс қолданған кезде именно үлкен жобалар керек. Именно экология үлкен жобалар керек. Сол жобаларға бүкіл халықты тарту керекпіз. И бәріміз бірігіп отырып, бір қоғам ретінде, бәріміз осы қаланың тұрғын ретінде су мәселесін, жер мәселесін, талдардың мәселесін бірге шешерекпіз. Сол үшін бір жақсы бір сұхбат болды. Бұл экология мәселесін экологияға шығып, сол жақта талқылау керек негізі деп ойлаймын де. Бір келесі бір экология мәселесін көтеретін болсақ, именно сол экологияның жөнінде болып тұрып талқылаған өте қызық болады. Бірақ сіздерге үлкен рахмет. Басқарма ретінде мындай бір площадка ұйымдастырып, бұндай нәрселерді ары қарай жалғастырайық. Қазір Ильяс жасыл елдер туралы айтып отыр да, жасыл ел дегеніміз ол ең біріншіден қол қоқыс жинайтын жастар емес. Біз сол экологияға келген жастарды ең біріншіден біз экологиялық жұмыстар жасау керек, зерттеу жұмыстарға тарту керекпіз, селекционный жұмыстарға. Біздің заповедный жұмыстарда соқты жүрек олар, зерттеу жұмыстарымен жүрек. Бізде соңғы кезде сол, мысалы қарайтын болсам, мусор тазалығының ары қарай бізде тіршілік жүрмейді. Ол мусор деген адам баласы күні суткасына 4-7-5 килограмм мусор шығарады, любой адам. Бірақ
оны тоқтатуға невозможно. Вот то, что люди перестанут мусорить, это невозможно сделать. Просто нужно правильно это организовать и дұрыс бағыт қою бағыт қою керек. керек. Тойыр аға, рахмет сіздерге келіп қатысқандарыңызға, алтындай уақыттарыңызды бөлгендеріңізге. Осымен біздің саналы толық шоу жобамыз өз мәресіне жетті. Келесі кездескенше қош сау болыңыздар.